Заттар ғой. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Біз мен, жетінші Естай бөлімге келіп KZ. Достар, Хорбиктің скині өзгерді, достар. Мына өліп жатыр. Достар, достар, мына бұл шексіз, ой, ұзақ паркур, достар. Бұл картаны баяғыда жазбаған едік. Бүгін түсіретін боламыз. Негізі біз жетінші уровеньдеміз. Енді бұл кезде видео түсіру жайлы вообще басымызға келген жай. Түсірейік десек, бәрібір өлдік. Ол видео салынбай қалды дегендей, солай солай болып енді. Е, кім берді? Кім ұрды? Ешкім ұрған жоқ. Білмеймін, біреу ұрды. Видеодан қарайсың ғой өзің. Жарайды. 59-ға қоя салайын, размер кнопки деген, а то менде кішкентай. Достар, достар, аға ана аяқта қалып қойды. Достар, мені қараңдар. Ебать, чистай ер. Мен мына жерде өліп жатырмын, өліп жатырмын. Ё-моё. Өліп тағын қара ана екі. Дауысын давай өшіріп қояйық. Бәрібір видеоға естіледі. А то өліп жатқан дауыс жаман ақ. Ё-моё. Кел. Бұл бір сағат ұзасын екен. Опа, екіге түстік. Ал енді біз мына жерге опа деп. Ай, блин, жетпей қалдым. Ё-моё, өліп жатырмын, Мен өліп жатырмын. читер жатыр. Мына жерде чатта естиді, шығып жатыр, шығып жатыр. Ойбай, мен секірем деп артқа жүріп құлап кеттім. Только Хорбик деп жатыр мына жерде. Хоппа. Хорбик, Хорбик деп жатыр. Мә, мен мына жерге спам қойып қоямын. Спам пульт қоя алмайсың ғой. Есті, қазір тоқташы, мына жерде операторға қоймайсың. Мә, мынаның бәрін. Достар, Достар, күте тұрыңыздаршы, біз спам пульт қойылмайтын қылып. Достар, операторға қойдық, бәрібір де істемей тұр. Что-то, достар, біз андай не істей ма деп білмейміз әйтеуір. Істесе екен. Бірақ та түпи етіп алады мынау. Оператор істесе. Хи-хи-хи. Оператор істемейді. Құлап кеттім мен. Мен секіріп. Опа, опа. Мен құлап жатырмын жерде. Естай пак. Біз жарысып жатырмық, достар, соңында. Осыны өтіп болғаннан кейін задание болады. И что-то мен ондайтын сияқтымын ғой задание. Е, е, мен Кетейін деп тұр, достар, Естай. Соңына келіп құлап қалса да. Достар, Естай келесі уровеньге барады қазір. Достар, мен өтіп кеттім. Алып қалдым өліп өліп. О, мен сенің қасына бара салам. Қалай барасың? Тұттырут. Бірақ та сен бара алмайсың. Сен ана жерден ғана түсе аласың ғой. Тики-чача бум бум. Бра, құлап кеттім. Достар, Сен алыңдар. ты смеешь? Тики-чача бум бум. Бір рет қана мен өлдім. Достар, аға болса вообще өліп өліп тастады ғой. Мә, бір рет өлдім мен өзі. Қалай, келесі уровень? Қиын ба? Мә, мен екіден шығатын болып кетіппін ғой. Так, мен келе жатырмын, Естай. Мен Абайла. Мен келе жатырмын уже. Осы секіріп кеттім. Ой. Аға. Қалай өтемін мен оны? Соңына келді. Е, шыңғырмасайшы. Ля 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 ля. Прикинь, мен ой, бірден шығатын болып кеттім мына. Менде де сөйтіп екіден шығады десе, сонда қоғынбай істеп жатыр ғой. Құлап кеттім. Басып аласың. Опа. Естай выпал из мира, Естай выпал из мира. Опа. Естай выпал из мира. Өле бердім. Келеді да ше, иә, құлап кетеді ғой. Спаунпойнт қойдым ба сен не? Жоқ. Енді. Білмеймін, өзі істей береді. Істей береді. Ешек. Ешек. Қара, ана жерде отырып, достар, ана жерде, ана черт. Не жауапсыз өтпесті. Черт қойсын. Сен черт інінен ұтылып жатыр, достар. Інісінен. Ұтылмай. Енді ана телефон ойнаса, конечно, ана телефонда мен де мықты ойнаймын ғой. Білмейсің ғой. Мынаны қара, ей. Мен жерге келдім. Сен құлайсың қазір. Құлайсың қазір. Қазір ана жерге секіре алады. Достар, мен Естайға келе жатырмын. Анау секіре алады. Естай, Естайға қана. Мен сені барып келе жатырмын. Саған қана болады. Достар, что-то читерство болып кетті менде. Ана қара. Келе жатыр мен. Соған таңғаласың ба не? Құлап кете жаздадым бір. Құлаған жоқпын. Соған таңғаласың ба дейді ғой маған еще. Қазір саған жетіп аламын. Мен смело бір попыткамен келіп кетіп қалдым ғой. Қумаш. Қайдағы? Ана жынды ма? Мен білмеймін, өзім солға бүйтіп кетіп қалыппын, бүйтіп өліп қалдым. Ешек шарамик. Нерві жестко кетті, достар. Соны күшті жерде келіп та өліп қаламын ба? Естайға жетуге тек екі-ақ жері қалған. Сол кезге келемін дағы қаламын ба? Қаласың ба? Пық етіп қалды. Қарашы, бүйтсең де, осы жерде тұрасың, мынайда спаунпойнт, и келесі секіріп құлап кетсең, жестко нерві болатын шығар. Иә, спаунпойнттың дәл алдында құлап кетсең. Мынандай өтеді екен біз екеуміз. Қиын бола ма? Аман қалай секіремін, шынды ма? Сен секіре аласың. Қумаш. Майнкрафтта 4 блок қой. Анау алыс қой, 1000 блок. Кім ұрды? Қумаш, сен ешкім ұрған жоқ. Сен бір адамға көрінбейтін ішіп алып, Естайды содан кейін ұр деп айтып қойған шығарсың. Қумаш. Менде кімім бар Майнкрафт ойнайтын, өзім ойнап ба? Бах-бах, бум-бах, були-ба-ду-дам-бух. Булиха, лимахлюх. Ешек. Ешек. Неге? О. Өйстіп тұрасың. Менікі де. Ай, ұрмаш жарайды. Бол, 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 бол. Бол, бол. Ей, бол, бол. Мен бүйтіп отырсам, келді көтімнен теуіп. Енді, конечно, сен әдісті қолданамын. Құлап түстім. Сен әдісті жерге қарап қаласың. Тағы да құладым сол әдісті қолданып. Сен әдісің. Қай әдісім? Оңбайсың екен. Ана ше, секіріп болғанда тез жету үшін жерге қарап қаласың ғой. Сол әдісті қолданып едім, өліп қалып жатырмын. 2 рет қолдандым, 2 рет өліп қалдым. Қара, қолданғам 2 рет. Сосын өліп қалдым. Қара. Мен әдісім. Алдыңғы қылып тема. Естайда өз паркурды өте алмайтын шығар. Мынаны қара, уже неше минут болды? 9 минут болды. Уже 10 минуттан кейін бітіреміз, бір-ақ минут қалды. 20 минуттан кейін. 11 болады ғой. Сол кезде, ал міне, міне 9 деп тұр ғой қазір. Иә, осы 11 болғанда видеоны сөндіреміз. Немесе 12 болғанда сөндіреміз. Жоқ. Жоқ, 20 11, болғанда. 11 болғанда 11. Yes. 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 Осыған секіре алмай қиналып жүргем енді. Енді қазір точно өлесің. Өзі. Секіре алмай қалдым. Болды, все. Сөйлемеймін. Деген ба? Мен не деп айттым, естідің ба? Есті, қазір мен. Аға, мен саған Отырам, өлдім ба, өлмедім ба? Мен чатта маған шығып жатыр, өзім өзім. Сан қарап тұр өліп. Әйтеуір қайтадан секірдім. Жетті ба? Иә, жеттім. Енді қарай, қуат, қуат. Бас тиіп қақты, өліп қалғансың ғой. А, мен болса әлі өлмеді, әлі қалып қалдым. А? Сен жаңағы минутқа қарап отыр, 9 болды дедің ғой, неше болды енді? 11. 11? Аха. Болды ма? Аха. Точно ма? Аха. Точно ма? Точно. Аллах білдірші. Аллах қоғыраны сынаныр. Алдындағы ең бірінші тұр. 11 болды, все, давайте видео. Достар, осымен видео аяқталды.